біздің дәстүріміз, салт-жораларымыз. Әрбір әрекеттің астарында бабалар даналығының мол қазынасы жатыр. Бұл біздің мақтанышымыз, мәдени мұрамыз, біздің ұлттық энциклопедиямыз. Оған бізбен бірге көз жүгіртіңіз. Сырттан келген кез келген адам үшін қазақ мәдениеті ең алдымен дастарханда бас қосумен көзге түседі. Бұл мейлі бала туғанда болсын, оның алғашқы қадам жасауы сүндет той, құдалық, үйлену тойы және наурыз тойлары сынды мерекелер мол дастарханды өтпеген. Дастархан адамдарды жақындастырады, өмірдің қуанышын тұтас бір ел екен сезінуге үндейді. Алайда ұлттық тағамдарда арнайы бір оқиғаларға қатысты тарту бұрыннан қалыптасқан нәрсе. Өйткені ол ертеден келе жатқан салтымыздың бірі. Бүгінгі бағдарламамызда біз осы жайлы айтатын боламыз. Тарих беттеріне көз жүгіртсек, кей елдерде үйленгендер туралы хабарды газет беттерінде жария еткен. Ал қазір бәрі басқаша. Әлеуметтік желідегі статусында үйлендім, немесе Инстаграмда суреттерін іліп қояды. Десек те, біздің қазақ отбасыларында ертеден келе жатқан салтымыз әлі күнге сақталып келеді. Ол құдалық рәсімі. Құйрық бауыр бұл салттық тағам. Құйрық майға оралған қойдың бауырын біз бір ғана жағдайда көре аламыз. Ол үйге көптен күткен құдалар келгенде ғана. Осы үйдің жеңгесі немесе басқа да елдері үлкен немесе бірнеше кіші табақпен құдаларға келіп дәм татқызады. Былайша қарасақ, осы арқылы олар өз келісімін берді деген сөз. Егер де бұл ас, бұл рәсім жасалмайтын болса, ешқандай құдаласу болмайды. Мана құда бас құда. Кечен и сало отваривает, потом его остужает. Потом женщина ей настолько его разрезает аккуратно. Алдын ала май мен бауырды пісіріп суытып қояды. Кейіннен әйелдер оны тілім-тілім қылып кеседі. Содан соң ыдысқа салып, үстінен арнайы таяқшаларды шаншып қояды. Бұл қолмен ұстамай жеу үшін жасалған. Дастарханда айналып құдаларға құйрық бауыр асатылады. Каждым вот так руками не подносит, допустим, как раньше, да, каждый культурный, каждый это тарелки подает, и они это самое берут и кушают. А деньги, когда уже покушали, вот... Дәм татқан қонақтар көрсетілген сияпатқа ақшалай қайырым жасау шарт. И это самое сваты деньги ложат. Бауыр деген сөзді білесіздер, жаңағы әне туысқандықты білдіреді, сондықтан жаңағы бауырды символдық мәні сол бір жағынан жақындасып, туыс болып жатқанды білдіретіндіктен бауырға молшылық, тоқшылық жаңағы майды, соның символы майды қосып екеуі біргелікке тарту арқылы, қатарды тұтыну арқылы туыс жақын болғандығын білдіреді. Құдалықтың екінші тағамы төстік деп аталады. Қойдың төсін көбіне құдаларға, әсіресе күйеу жігітке тарту етілген. Алайда қазақтың бұл салтының бастапқы мағынасын көбі біле бермейді. Кәдеді тағамдар қазірде атқарылып жатыр деп отырмыз ғой. Солардың бірі күйеуге төс тарту. Әлде мәнін жойған жоқ, ол керемет дүние. Төс деген енді достық, жақындық, қарым-қатынасты білдіретін символдық қызметі бар дүние. Төс түйістіру, құшақтасу, амандасу. Е, мәселен жаңағы. Төскөйде малы, төсекте басы қосылған құдақұландалық деген сөздің өзі осы жаңағы жақын туыстықты білдіретіндіктен соны сол туыстықты негіздеп отырған басты тұлға, күйеу балаға төсті береді. Төстіктің ол өзі бір қызметі өте қызық дүние. Мен енді бір нәрсені айта кетейін. Мысалы, қойдың етін алайық, қойдың етінің дәмділігін анықтайтын глютамин деген қышқылдың ең көп болатын жер сол төс пен төстің етегіндегі. Яғни ең дәмді жер сол төс. Оның майы ең керемет дәмді нәрсе. Майға да келмейді, шемірсек май араласқан ең дәмді нәрсе. Соны енді сол жаңағы бүгінгі мына кулинария, мына технологиялық білімнің қазақтардағы ежелгі білгендігінің көрінісі осы емес пе? Ең жаңағы дәмді дүниені сол төске күйеуге беру деген сол жалпы алғанда тату тәттілікті, дос жақындықты білдіретін символдық тілменен, символмен әйгілеген осындай бір жалпы біздің қазақтардың халықтық біліміндегі ерекшелік деп есептеу керек.
Қазақ күйзелерінде қазанның орны әрдайым төрде тұрады. Қазанды ешқашан ашық және бос қалдырмаған. Өйткені оны құта келетті болжаған. Себебі ол өмірдің мәні, көңілдің сәні. Сондықтан да бүгінге дейін бір-біріне дастарханыңнан құт кетпесін деген тілек сақталған. Ал бұл рәсім әлімге дейін өз маңыздылығын жойған жоқ. Оны қалжа деп атай. Қалжа жаңа туған ананың бойындағы күшін келтіруге бағытталған рәсім. Сондықтан да ең алдымен анаға ыстық сорпа беріліп, ет пен бауырдан асатып, содан кейін өзге қонақтарға дәм татуға беріледі. Мұндай сәтке арнайы қой сойылады. Осыған орай жаңа туған ана мойын сүйегін жақсылап мүжуі шарт. Ал енді ұлттық тағамдардың арасында сүтті тағамдарға назар аударыңыз. Өйткені көшпенді халық ақтықтың жөнін білген, әсіресе қымыздың. В кочевой культуре было какое-то такое, ну, опять же, знание. Көшпенділер мәдениетінде микроскоп, электроника болмаса да, бактерияның, паразиттердің бар екенін білген. Сол үшін жаңа сауылған сүтті ішпей, оны қайнатып тұтынған. Микроскопов, не электронных, не даже самых простых примитивных. Сүт міндетті түрде пісірілген болуы керек, немесе ұйытылу шарт. Ұйытылған сүт ағзамыз үшін өте пайдалы. Ішіндегі бактериялар қазіргі дүкендердегі бифидо немесе лактобактериялар сияқты. Либо с квашеным. То есть сквашенное молоко, оно обладает... Мұны біздің ата-бабаларымыз жақсы білген, және одан аштық арқылы қалай айран жасау керектігін меңгерген. Торсықтың жартысын сүтпен, ал жартысын аштықымен толтырған. Бұл айран, қымыз, шұбат сусындары бұл барлығы сүттен шығады. Бактериями мы получаем. Это знали наши предки. Қазақстанда әлімге дейін аққа деген құрмет сақталған. Біздің бабаларымыз мұны көк тәңірі берген сый деп түсінген. Мысалы, кесе түбінде қалған сүтті немесе айранды төгуге тыйым салынған. Өйткені бұл өте жаман ырым. Егер аптап ыстықта бие сүт ашып кетсе, оны тек табын ортасындағы арнайы орынға барып төккен. Айта кету керек, бұрындары қымызға кез келген сүтті тағамдарды ақшаға сату деген мүлдем болмаған. Ғалым Шоқан Уәлиханов 19-шы ғасырда мынадай дәстүр туралы айтып кеткен. Көктемде алғаш күн күркірегенде иесі далаға жүгіріп шығып, қолындағы ожауы мен киіз үйді айналып ұрып шыққан. Соның барысында сүт көп, шоқ аз деп айтқан. Содан кейін табалдырыққа сәл ғана сүт төгіп, үйге кіре бере керегеге әлгі ожауды іліп қойған екен. Уәлихановтың айтуынша, мұның барлығы сүт мол болсын, мал көп болсын деген тілектен туған. Көбіне көшпенділер жаз мезгілі кезінде сүтті, ал қыс кезінде етті тағамды пайдаланған. Өйткені қар түсе бастағанда алдын ала қамданып, олар дәстүр бойынша соғымды дайындайтын. Сүр алдында суыта бастағанда ондаған қой сойылып кетеді. Өйткені қой аса үлкен емес, және бір отбасы үшін әбден жетеді. Бірақ ол кезде тоңазытқыш деген болмаған. Сондықтан оны көршілер пайдаланады. Үйесі қой сойғанда оның шаңырағына бір сөзбен айтқанда бүкіл ауыл жиналады. Келесі адам қонақ қылады, және солай кете береді. Ет жеп, әңгіме дүкен құрып бір-біріне қонақтап жүреді. Ал суық түскенде алдын ала дайындалған соғым сойылады. Ол қатты аязда сақталады. Бұл да мерекенің бір түрі. Адамдар бір-біріне соғым сүйгін болсын деп. Мысалы, Айнұрға барамыз, Айнұр соғым сойыпты деп сүйіншілейді. Міне осылай олар қысты қарсы алады. Соғым деген мал сою, қысқа дайындық деген сөз. Солтүстікте қыс қатты болады. Қараша желтоқсан айларында ол жақта аяз түседі. Сол кезде соғым сойылады. Айта кетейін, жылқы, сиырды аса айтқым келмейді. Өйткені ол қазақтар кейін қолға үйреткен жануары. Ал негізінен қазақтар жылқы, қой, түйе жегенді ұнатады. Зимой находить. Бұл жануарлар қыста мұз астынан өзіне шөп аршып жейтін түліктер. Ал сиыр қос тұяқты болып келеді. Олар өздігінен жайыла алмайды, ал жолға шыдас бермейді. Сондықтан көшпенділер үшін сиыр малы тиімсіз болған. И она зимой сама себя не может прокормить.
Қазақтар үшін соғымның орны ерекше бөлек дүние. Өйткені соғым мен қонақтарды күтіп алу, дастархандас болып көңіл көтеру деген нәрсе бар. Келесі бір тамаша дәстүрдің бірі сыбаға деп аталады. Сыбаға бұл соғымның бір бөлшегі. Былайша айтсақ, алыс туыстардың, құдалардың, ақсақалдардың дәмі. Қазақтар сыбағаны сыйлы қонақтар үшін арнайы сақтап отырады, немесе құрметті адамдар үшін біреу арқылы беріп жібереді. Сыбағадан ауыз тиген ақсақалдар сол әулетке шаңырақ иесіне алғысын білдіріп, ақбатасын беріп кетеді. Қазақтарда еттің қай бөлігін кімге беру керектігі туралы өзіндік жөні жолы бар. Бұл толықтай философия дерсіз. Және қанда ет тартылмай. Мысалы, қыздарға малдың кәрежілігі берілмейді. Өйткені қартайғанша оң босағада отырып қалады деген ырым бұл. Ал миды балаларға жегізбеген, өйткені бос болады деп есептеген. Толарсақты жаса елдерге бермеген, жесе босанғаны ауыр болады деп есептеген. Малшылық қауымда өзі жағы малдың әрбір мүшелерінің өзінің символдық қызметі бар. Соған сай ол кәделі жілік болып белгіленеді, тартылады. Бас, білесіздер барлықтарыңыз. Негізгі сый қонаққа үлкенге жағы бас тарту. Артында не тұр? Жалпы дүниенің, әлемнің басы, бастау, жетелеу. Соған сай үлкен күштерде жағы қоғамда әлеуметтікті басқарып отырған адамдар болғандықтан оларға да бас тартылады. Одан кейін енді жалпы маңызды дүниелер бәрі символдық мәні, мысалы жамбас. Жамбас деген атауының өзі сол. Жанның бастау алатын жері, жалпы тіршіліктің көзі бастауы деп сол екінші дәрежелі сол жамбас. Асық жілік атауларының ұғымдарының барлығы сол тартылу ретінің өзі қоғамдағы адамдардың мәртебесіне сай белгіленген символдық қызмет атқаратын тағам түрлері. Құдалық салты туралы айтқанымыз естеріңізде шығар. Қыз жағының құдаларға арнап тартылған дәмі жайлы. Осы тұрғыда жігіт жағының құдаларға деген қайтарым дастарханы бар. Иә, бас құда тартылған табақтағы етті турап қонақтарға таратуы тиіс. Балғын ет, тіл, бүйрек балаларға беріледі. Ал құрдастарына жауырынан ауыз тигізеді. Және осы кезде достығымыз жарасын деген тілек айтылады. Ал үлпершекті қыздар қауым мен қалыңдыққа береді. Оларға сіздерді әрқашан құлпырып жүргендеріңізді көрейік деген лебіз айтылады. Бас құда бұл рәсімді жақсылап атқару керек. Құлақ сол үйдің балаларына, тіл әйелдерге беріледі. Қалған бөліктерін әдеппен таратуы шарт. Тұтаста етті турап өзінің пышақ ұстау қабілетін көрсетеді. Содан кейін басташып ішінен миды алып шығады. Барлығын араластырып, оның үстіне сорпа құяды. Кеседен отырғандар айнала ауыз тиеді. Бірінші жігіт жақтың құдалары, кейін өз туыстары. Сало, допустим, баранины аккуратно разрежает. Соңына таман салтымыздағы сарқыт турасында бірер сөз айта кетсек. Айт мерекесінен кейін, астан, түрлі мерекелік дастарханнан соң қазақ әйелдері қалған тәтті бауырсақтарды өзімен бірге үйіне ала кеткен. Одан балалары, немерелері ауыз тиіп мәз-мейрам болады. Табақта қалған етті де сарқыт деп атайды. Мұның тәрбиелік мәні де зор. Өйткені ысырап болмасын деп дастарханды артық ас қалдырмау қазақта бұрыннан бар нәрсе. Кез келген қонақ аш қалмайтынына сенімді отырады. Тіпті тойға келе алмаса да, олар сол тойдың дастарханынан өз сарқындан, тіпті тойға келе алмаса да, олар сол тойдың дастарханынан өз сарқытынан ауыз тиеді. Кең даланың төсінде көсілігі өшіп жүретін көшпелілерді баяғы бәз қалпындағы қазақ ауыл да қазір өткеннің еншісіне айналды. Алайда дала халқының кәде салттары мен дәстүрлерінің көпшілігі әлі күнге дейін бізбен бірге келе жатыр. Біз оларды сақтаймыз, алайда олардың кейбірінің шынайы мағынасын түсіне бермейміз. Ақын Бақыт Қайырбеков.